Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Кәленовтар отбасы, Айлина. Бүгін біз Айлинаға күнделік алуға барамыз, иә. Мектепке күнделік алуды ұмытып кетіппіз. Көреміз, тек күнделік аламыз деп баратырмыз, енді көреміз. Примерно бір 2-3 пакетпен қайтпасақ. Мына жақта Али, мыналар уже дайын тұр. Мама, болсай. А, болайын ба? Я. Қазір болам, қазір шығамын. Спортивкалар бармыз. А, спортивка алу керек екенбіз, оның есімнен шығып кетті ғой. Болды, қазір аламыз. Спортивка, джемпер, шалбар, кроссовка. В общем, біраз нәрсе алады екенбіз, достар. Ал бізге ақ жол тілеп қойыңдар. Как всегда, мен киімдеріммен шықтым. Ал біз шықтық, такси күтіп тұрмыз. Достар, бүгін оператор Айлина және оның мамасы болады, иә. Ана екеуі уже қашты. Достар, біз мына ішіне кірдік. Мама, мынаның іші деген енді басың айналады. Так, біз мынаны, иә, алдына алғанымыз уже сынып қалған. Қай жері? Мына жері ма сынған, короче. Мынандай су құятынның басқашасын алайын деп жатырмыз. Қайсысы ұнайды? Мынасы ұстаса, ең ескісін ұстаса, тастап кетпейтін шығармыз. Мына жақта да түрлері көп екен, иә. Мына әдемі көрінеді екен, иә. Әперемін, балам, тұра тұр. Мынандай варианттар да бар екен, 1580 теңгеге. Бағасы не аласың? Ала берсейші. И мынандайлар да бар екен. О, мына күштісін қарасаңдаршы, достар. Достар, мына дүкеннің ішінде барлық кітаптың түрлері бар ғой. Мәссаған. Айлинаға біз мынандай раскраска алдық. Бекемізге осындай раскраска алдық. И мыналар бізде сандарды жазып үйрену, мынау каллиграфиялық жазу, мынау да әріптерді баспа деген. Мына жерде блокноттың неше түрі бар, еще мынандай құлыптап қоятын не бар ғой мыналардың. Бізге пока блокнот керек емес, өйткені біз өткенде алып қойдық, иә, блокнотты. Әне, әдемі әдемі. Мына жердің бәрі блокнот, толған блокноттар. Айлинаның өзінің ұнатып жүрген мына ручкаларын саттық. Бар болғаны 170 теңге тұрады екен. Мыналар не, достар? Что-то біз түсінбей тұрмыз ше. Алып көре салса. Алып көре саламыз ба? Сосын қайтпай аламыз. Короче, осындай нәрсені ұнатып тұрмыз. Түсінбейдік, мына ішінде не бар екенін. Алайын деп жатырмыз не болса да. Достар, мынандай ручка кімнің есінде? Кел, мына жақтамын. Разноцветный ручка. Мынаны шығарсаң, мынаны шығарсаң, тура осындай цвет болады. Кімнің есінде, достар? Яғни неше түрлісі бар екен. Біздің кезімізде мұндай емес, тек простой еді ғой, иә. Достар, бұл жерде мынандай тамақ салатын да бар екен, неше түрлісі. Бізге бұлар керек емес, өйткені мектепте тамақ ішеді, иә. Мынандай неше түрлілер бар. Короче, мына жерде басың айналады. Мынаның ішіне ше. Мындай фломастерлердің де неше түрлері бар. Ой, мыналардай, мыналардай. Достар, мынау примерно өшіргіш сияқты ғой, иә. Құдай сүйкімдісін ай. Қайсысын алсақ болады екен, а? Қайсысын ұнатамыз, соны аламыз. Көп мыналар да әдемі екен. Мына жерде мына өшіргіштердің наборы бар екен. Еще мынандай әдемі ыдыста, қыздарға күшті екен. Hello Kitty'дің ішінде төрт штук болады, достар. Осыны алатын болдық. Біз негізі мына дүкенге тек күнделік алуға келгенбіз, ал мына күнделіктердің отанына келдік. Мына жерде неше түрлі күнделіктер бар екен, бірақ маған ана қаттысы ұнап тұр. Лучше қаттысы дұрыс емес па деймін да. Мыналар да бәрі дәптер сияқты, тек қаттысынан осылар ғана екен. Осы қаттысынан алатын болдық. Ал мына жерде мынандай обложкалардың отанына келдік. Мына қатты обложка екен мынау. Мынаусы жұқа обложка екен. Біз де қаттысын алып жатырмыз. Дәптерге де әдемі да осылар. О, достар, осындайға как раз қызығып жүремін. Короче, мынау копилка. Біз алдында, білесіздер, копилкамызды жарып қойдық. Тағы да копилка керек бізге. Өзің бояп алатын копилка, ішінен краска, щеткасымен бірге. Іздеп жүрген затымызды тауып алдық. Достар, мынандай кітап тауып алдық, «Google қалай жұмыс істейді» деген. Интересно, ішінде не бар екен деймін да. Ал мынау Алидің корзинкасы, иә. Былай ұстайсың, мынаны да ұста. Ішінде не бар, Али? Не салып алдың ішіне? Мен сені су. Сума слайм десе, ол слайм, иә. Аю слайм салып алды да корзинаға. Ал мына жақта, а, сен де салып алдың ба? Иә. Мына жақта біздің алып жатқан заттарымыз. Ал. Су құятынды біз әлі таңдап тұрмыз. Қайсысын аларын білмей тұр. Қайсысын аласың? Так, біз мынандай райға кіріп кеттік, достар. Аладок. Мына жақта мама неше түрлі заттар.